саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс 10-шы дәріс тақырыбы физикадан оқушылардың өз бетімен жұмысын ұйымдастыру. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Қарастыратын сұрақтарымыз. Оқушылардың өзіндік жұмыстарының түрлері. Екінші сұрағымыз физикадағы оқушылардың өзіндік жұмыстарының жүйесін құрудың дидактикалық принциптері және оған жетекшілік ету. Қарастыратын үшінші сұрағымыз физикадан оқу әдебиетімен өзіндік жұмыс жасау. Төртінші жоғары сынып оқушыларына өзіндік жұмыстарды ұйымдастыру ерекшеліктері. Оқушылардың өзіндік жұмысы деп біз арнаулы осы жұмыс үшін берілген уақыттағы олардың мұғалімнің тікелей қатысуынсыз, бірақ оның тапсыруымен, бақылауымен және басшылығымен орындайтын жұмысын түсінеміз. Өзіндік жұмыс мұғалімнің ұсынған тапсырмаларының неғұрлым тиімді тәсілдерін іздестірумен нәтижелерінің талдауына байланысты оқушылардың белсенді ақыл ой әрекетін қамтамасыз етеді. Физикалық оқыту үрдісінде өзіндік әр түрін қолдану арқылы оқушылар өздері білім, ептейлік және дағдыны қалыптастыру. Оқу барысында қолданылатын өзіндік жұмыстардың барлығын нышандарына байланысты жіктеуге болады. Бірінші дидактикалық мақсаты бойынша, екінші оқушылардың шығармашылық элементтері бойынша, үшінші оқушылардың оқу әрекеттері бойынша, төртінші жұмысты өздігінен орындай алу дәрежесі бойынша. Өзіндік жұмыстардың барлық түрлерін дидактикалық мақсаты бойынша 5 топқа бөлеміз. Бұл жерде жаңа білімді меңгеру және өз бетінше білім алу ептілігін қалыптастыру. Екінші алған білімдерін тереңдету және нақтылау. Үшінші жаттығу және практикалық есептерді шығару кезінде алған білімді қолдана алу ептіліктерін қалыптастыру. Келесі практикалық сипаттағы ептілік пен дағдыны қалыптастыру. Және де күрделенген жағдайларға бейімді қолдану ептілігін және шығармашылық қабілетін дамыту. Бір дидактикалық мәселені шешу әр түрлі жолмен іске асады. Сондықтан әрбір топта өзіндік жұмыстардың бірнеше түрлері кездеседі. Өзіндік жұмыстардың бұл түрлері бір-бірімен тығыз байланысты. Өйткені әртүрлі дидактикалық мәселелерді шешуде бір ғана жұмыс қолданылмауы мүмкін. Мысалы, эксперименттік және практикалық жұмыстар арқылы тек іскерлік пен дағды қалыптаспайды. Сонымен қатар жаңа ұғымдар меңгеріледі және алған білімдерін қолдану ептілігі қалыптасады. Жұмысты негізгі дидактикалық мақсаты бойынша жіктеу кезіндегі оның мазмұнын қарастырады. Ең бірінші жаңа білімді меңгеру және өз бетінше білім алу ептіліктерін қалыптастыру оқулықпен немесе үлестірілімдік материалдармен жұмыс, бақылаулар мен тәжірибелерді сонымен бірге жаттығу есеп сипатындағы жұмыстарды орындау негізінде іске асады. Екіншіден алған білімдерін тереңдету және нақтылау мұндай арнаулы жаттығулар көмегімен орындалады. Ұғымның нышандарын нақтылау олардың шектеулі, елеулі қасиеттерін, елеусіз қасиеттерін ажырату, зерттелетін құбылыстар мен денелердің қасиеттерін салыстыру және теңестіру. Үшіншіден меңгерілген білімді практикада қолдану ептіліктерін қалыптастыру. Әртүрлі немесе жалпы түрдегі есептерді шығару. Техникалық және жобалау конструкторлық жұмыстарды орындау арқылы эксперименттік жұмыстар көмегімен жүзеге асырылады. Төртіншіден төмендегі әртүрлі жұмыстар практикалық сипаттағы ептілік пен дағдыны қалыптастырады. Есептер шығару, практикалық сипаттағы зертханалық жұмыстар. Бесінші шығармашылық сипаттағы ептілік пен дағды шығарма, реферат, баяндама жазу кезінде, үлгілеу және құрастыру бойынша тапсырмалар орындау барысында, зерттеу элементтерімен жұмыс істеу, есеп шығарудың жаңа тәсілдерін, тәжірибелердің жаңа нұсқасын іздеуде және оның негізгі түрі мен оқушылардың іс-әрекеті бойынша классификациялау кезінде.
Так, өзіндік жұмыстарды оның негізгі түрі мен оқушылардың іс-әрекеті бойынша классификациялауға тоқталатын болса, бұл жерде білімді құбылыс және дененің қасиеттерін болжауда және түсіндіруде қолдану, жүйелеу және жіктеу бойынша жұмыстар, жобалау, конструкторлық, сонымен қатар графиктік, аналитикалық есептеу, эксперименттік және практикалық жұмыс, оқулықпен және әдебиеттермен жұмыс. Бұл жіктеуде шығармашылық сипаттағы жұмыстар жеке топқа бөлінбейді. Себебі олар эксперименттік, графиктік және аналитикалық есептеу жұмыстарының қатарына кіреді. Физиканы оқыту барысында өзіндік жұмыстардың 30-дан астам түрін ұйымдастыруға болатынына кестеден көрініп тұр. Енді осы кестеге назар аударып қарайық, бұл физикадағы өзіндік жұмыстардың түрлері мен топтары. Енді мына жерде жұмыстар тобы және әрекет түріне назар аударып қарайық, бұл жерде аталуы жаңа тобымыз А, аталуы жаңа білімді игеру және әртүрлі әдебиеттермен дербес жұмыс істей алу ептілігін қалыптастыруға мақсатталған жұмыстар. Енді әрекет түріне тоқталайық. Бұл жерде оқулықпен жұмыс, жаңа материалды оқу, суреттермен, кестелермен жұмыс, бақылаулар, тәжірибелер, үйлестірімдік материалдармен жұмыс, сызбалар мен үлгілер арқылы құралдардың жұмыс істеу принципі мен құрылымын зерттеу, физикалық шамалардың функционалдық тәуелділігін көрсететін формулаларды қорыту, содан кейін формулаларды талдау және олардағы физикалық шамалардың тәуелділік сипаты жөнінде қорытындылар жасау. Сонымен қатар қосымша әдебиеттермен жұмыс. Енді келесіне тоқталайық, бұл жерде ә тобы аталуы білімді дамыту, оны практикада қолдану, ептілігін қалыптастыру негізгі мақсаты болып табылатын жұмыстар. Енді бұл жердегі әрекет түріне тоқталатын болсақ, есептер шығару. Бірінші абстрактілі мазмұнды есептеу есептері, әр жағдайы өндірістік техникалық мазмұнды есептеу есептері, Бсы саппалық, Всы графиктік, Г экспериментті. Формулалардың дұрыстығын дәлелдеу. Одан кейін эксперимент кезінде заңдардың дұрыстығын тексеру, құбылыстар арасындағы байланысты тағайындау, шамалар арасындағы мөлшерлік байланыстарды тағайындау, заттардың физикалық қасиеттерін зерттеу, физикалық шамаларды анықтау. Так, келесі, бұл жерде құбылыс жүретін шарттарды нақтылау мақсатындағы бақылаулар болады. Жаңа заңдарға мысалдар келтіру, жаңа физикалық заңдар мен формулаларды қолдануға есептер құрастыру, мынадай жіктеулер бойынша тапсырмаларды орындау, яғни құралдар, машиналар, қондырғылар, электр тізбегінің сызбалары, заттың күйі, заттардың және денелердің қасиеттері, құбылыс, қозғалыс түрлері, энергия түрлері, элементар бөлшектер, сонымен қатар электр тізбегінің сызбаларын сызу және оны оқу. Б тобына келсек, оқушылардың практикалық сипаттағы ептіліктері мен дағдыларды қалыптастыру негізгі мақсат болып табылатын жұмыстар. Енді әрекет түріне тоқталатын болсақ, есептер шығару, құралдар мен электр тізбектерінің сызбаларын сызу және оқу, графиктерді тұрғызу және талдау, дайын бөлшектерден құралатын құралдарды жинастыру, құралдағы ақауларды табу және оларды жөндеу, құралдарды дайын сызбалардың көмегімен дайындау, физикалық шамаларды өлшеу, электр тізбектерін жинау. В тобын қарастырайық, бұл жерде аталуы оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға негізделген жұмыстары. Ал әрекет түрлері баяндамалар мен рефераттарды дайындау, тәжірибелердің жаңа нұсқасын жасау, тәжірибені қою әдісін табу, құрал конструкциясына өзгерістер енгізу, құралдардың жаңа жобаларын жасау, жаңа физикалық шамалар мен формулаларды қолдану үшін есептер құрастыру, болжам құрау, зерттеу элементтері мен тәжірибелер орындау. Кез келген пән сабақтарындағыдай физика сабағында да әртүрлі өзіндік жұмыстар көмегімен оқушылар білім, ептілік және дағдыны қалыптастырады. Бұл жұмыстар дұрыс ұйымдастырылғанда, яғни жүйелі түрде болғанда жақсы нәтижеге жетеді.
Өзіндік жұмыстар жүйесі деп, біз ең алдымен өзара байланысқан бір-бірмен логикалық бірлікте болатын және ортақ мәселелерге бағытталған жұмыстардың түрлерін түсінеміз. Кез келген жүйе белгілі бір талаптарды және принциптерді қанағаттандыру керек. Керісінше жағдайда бұл жүйе емес, фактілер, нысандар, заттар мен құбылыстардың кездейсоқ жиынтығы болар еді. Өзіндік жұмыстар жүйесін құру кезінде қойылатын негізгі дидактикалық талаптар міне мыналар. Соларға тоқталып өтейік. Бұл жерде өзіндік жұмыстардың жүйесі негізгі дидактикалық мәселелерді шешуге, яғни оқушылардың терең және берік білім алуына танымдық қабілеттерін дамытуға олардың өз бетінше білім алып, оны тереңдету және практикада қолдана білу ептеліктерін қалыптастыруға бағытталуы керек. Жүйе дидактиканың негізгі принциптерін ең алдымен қажеттілік және жүйелік принципін теорияның практикамен байланыстағы және жоғары ғылыми деңгейде оқыту принципін қанағаттандыру тиіс. Сыныпта және үйде жүргізілетін өзіндік жұмыстардың орындалу реті, бір жұмыстың орындалуы алдыңғылардың логикалы салдары және келесілерін орындауға негіз болу керек. Жүйеге кіретін жұмыстар оқушылардың бейбеліктер мен дағдыларын қалыптастыратындай оқыту мақсаты болу керек. Өзіндік жұмыстардың түрлерін таңдауда, олардың мазмұны мен көлемін анықтауда бүкіл оқыту үрдісіндегідей дидактиканың негізгі принциптеріне сүйенген жөн. Бұл жұмыста қажеттілік және жүйелік принципі, теорияның практикамен байланыстылық принципі, қиындықтың біртіндеп өсу принципі, сонымен қатар оқушыларға ерекше мән бере қарау принциптері маңызды мәнге ие болады. Осы принциптерді өзіндік жұмыстарда басшылық алудың мынандай ерекшеліктері бар, оларға тоқталуы тек бірінші. Өзіндік жұмыс белгілі бір мақсатқа арналуы тиіс. Әрі бұл жұмыстың мақсаты нақты тұжырымдалуы қажет. Мұндағы мұғалімнің міндеті оқушылар тапсырманы қызығып, әрі жақсы етіп орындауға ұмтылатындай етіп құру. Оқушылар өздерінің не істеу керектігін, жұмыс нәтижесінің қалай тексерілетіндігін білуі тиіс. Бұл оқушылардың жұмысының белгілі бір мақсатты, мағыналы және тиянақты орындалуына әкеледі. Егер осы талаптар ескерілмесе, онда оқушылардың жұмыс мақсатын дұрыс түсінбей, басқаша орындауына немесе жұмыс барысында оны түсіну үшін мұғалімнен бірнеше рет сұрауы мүмкін. Мұның бәрі уақытты дұрыс пайдаланбауға және оқушылардың өздерінің жұмыс істеу деңгейінің төмендеуіне алып келеді. Так, екіншіден, өзіндік жұмыс оқушылардың оны өздігінен және ынталы түрде орындайтындай болу керек. Алайда мұнан естен шығармаған жөн. Оқытудың әр кезеңінде ұсынылатын әр жұмыстың мазмұны мен көлемі оқушылардың деңгейіне сай және оқушылар жұмысты орындауға теориялық практикалық жағынан дайын болу керек. Үшіншіден, алғашқы кезеңде оқушылар өзіндік жұмыстың қарапайым дағдыларын қалыптастырады. Өзіндік жұмыс алдында мұғалім жұмыстың орындалу әдістерін тақтаға жазып көрсетіп, нақты түсіндіреді. Мұғалімнің көрсеткенінде оқушылардың жұмысты өздігінен орындауы, оған еліктеу сипатында болады. Ол оқушылардың жұмысты өздігінен орындауын жетілдірмей, алайда одан да күрделірек икемдер мен дағдыларды қалыптастыруда әртүрлі есептерді шешуде осы әдістерді пайдалануға, олардың өз әдістерін ойлап табуына ықпал етеді. Төртіншіден, өзіндік жұмыста дайын жолмен шешілетін тапсырмалар емес, керісінше әр жаңа жағдайға алған өзіндік жұмыс оқушылардың танымдық қабілеттерін қалыптастыруға ықпал етеді. Өкінішке орай, оқушылардың өзіндік жұмыста көп жағдайда дағдыларын қалыптастыру мен бекіту үшін жаттығулармен шектейді. Бесінші, өзіндік жұмыстарды ұйымдастыру кезінде әр оқушы білім, икемділік және дағдыны меңгеру үшін әртүрлі уақыт керектігі ескерілуі қажет. Мұны әр оқушыға жекелей тапсырмаларды дайындау арқылы іс жүзінде жүзеге асыруға болады. Жалпы сыныптың және жеке оқушылардың жұмысты орындау барысын қадағалай отырып, мұғалім берілген тапсырманы дұрыс орындаған оқушыларға қиынырақ тапсырмалар береді. Кейбір оқушыларға жаттығу есептерін өте аз мөлшерде беріп, ал басқаларына мұндай жаттығуларының әр түрінен беруге болады. Сонда олар жаңа ережені немесе жаңа заңды есептер шығаруға қолдануды меңгереді.
Алтыншыдан, өзіндік жұмыста берілетін тапсырмалар оқушылардың қызығушылықтарын тудыруы керек. Ұсынылатын есептің мазмұны өзгеше, әрі ерекше, практикалық мәні бар, әдіс тәсілдерді меңгеретін тапсырмалар арқылы іске асырылады. Оқушылар әрдайым заттар мен құбылыстарды зерттейтін физикалық шамаларды өлшеудің жаңа әдістерін ашатын өзіндік жұмыстарға қызығады. Жетінші, оқушылардың өзіндік жұмыстарын оқу үрдісіне жоспарлы және жүйелі түрде енгізу керек. Сонда ғана оқушылардың берік іскерліктер мен дағдылар қалыптасады. Бұл жұмыстың нәтижелі болуы пән мұғаліміне байланысты. Өзіндік, сегізіншіден, өзіндік жұмыстарды ұйымдастыру кезінде оқушылардың өзіндік жұмыстар арқылы қалыптасатын білім іскерліктері және дағдылары мен мұғалімнің материалды баяндауы шебер ұйымдастырылуы керек. Себебі, егер де өзіндік жұмысқа көп көңіл бөлінсе, онда бағдарламадағы материалды оқып үйрену екпінін баяулатуы мүмкін. Тоғызыншы, оқушылардың әртүрлі өзіндік жұмыстарды орындау кезінде жетекші рөл мұғалімде болуы тиіс. Мұғалім өзіндік жұмыстардың жүйелігін, олардың оқу үрдісіне жоспарлы түрде енуін ойластырады. Ол әрбір өзіндік жұмыстың мақсатын, мазмұнын және көлемін, сабақтағы орнын, әртүрлі өзіндік жұмыстарды үйрету әдістерін анықтайды. Ол оқушыларды өзін-өзі бағалау әдістеріне үйретеді және жұмыстың сапалы орындалуын бақылайды. Оқушылардың жас ерекшеліктерін зерттеп, оны өзіндік жұмысты ұйымдастыру барысында ескереді. Физикадан оқу әдебиеттермен өзіндік жұмыс жасау. Оқушылардың алдында сұрақтарды, дәл мәселелерді қою, оқулықпен жұмыс істеуге бағытталған сипат береді. Бұл олардың қойылған сұраққа жауап ізденуіне, оны табу үшін мәтінге терең ұйымдастырылып берілген сұрақтардың жүйесі, оларды талдау, іріктеу, салыстыру сияқты ойлау операцияларын қалыптастырады. Олардың негізінде жалпы мен ережені ажыратуға үйретеді. Алайда оқушылардың әдебиетпен өзіндік жұмыс істей алу дағдысын қалыптастыру үшін осындай әрекеттермен ғана шектеліп қою жеткіліксіз. Бұл жағдайда оқушылар кітаптан тек жеке сұрақтарды табуды ғана үйренеді. Оларды оқылған мәтіннен негізгі ойды бөліп алу ептілігі қалыптаспайды. Олар өздігінен білім алуға қажетті деңгейге көтеріле алмайды. Төменде жоғарғы сынып оқушыларының физика курсында құбылыстарды, заңдарды және теорияларды оқу кезіндегі жұмыс деген жоспарлары келтірілген. Олар жалпыланған сипаттағы жоспарлар деп аталады. Себебі кез келген құбылыстарды, заңдарды және теорияларды оқуға жарамды. Құбылыс жөнінде не білу керек? Құбылыстың сыртқы қасиеттері, құбылыс өтетін жағдайлар, зертханалық жағдайларда құбылысты қалай бақылауға болады, құбылыстың мәні, өту механизмі, басқа құбылыстармен байланысы, құбылыстың сандық сипаттамасы, құбылыстың практикада ескерілуі және қолданылуы, құбылыстың зиянды әсерлерін ескеру. Ұғым жөнінде не білу керек? Берілген ұғым денелердің қандай қасиетін немесе құбылысты сипаттайды. Ұғымның жеке жағдайлардағы мәні, шаманың белгіленуі, өлшем бірлік жүйесінде өлшеу құралы, белгіленген шаманың басқа шамалармен байланысы, өзгеру аралығы, қолдану шегі, шаманың анықтамасы. Тәжірибе жөнінде не білу керек? Тәжірибенің мақсаты, тәжірибенің схемасы, тәжірибе өтетін жағдайлар, тәжірибе жасау қорытындысы. Заң жөнінде не білу керек? Заң қандай құбылыстар немесе шамалар жөніндегі байланысты өрнектейді? Заңның тұжырымдамасы, заңның математикалық өрнектелуі, заңның практикада ескерілуі және қолданылуы, заңның қолданылу шекарасы. Құрал жабдықтар, механизмдер, машиналар жөнінде не білу керек? Құрылғының қызметі, жұмыс істеу принципі, қандай құбылысқа немесе заңдылыққа негізделген. Құрылғының негізгі элементтері және схемасы, қолданылуы және жұмыс істеу ережелері. Нысана жөнінде не білу керек? Нысананың жалпы сипаттамасы, қандай басқа нысаналарға кіреді, қандай нысаналардан тұрады
пайда болу шарттары, нысананың физикалық қасиеттері, сапалық сипаттамалары, үлгісі, нысананы сипаттайтын негізгі теңдеулер, оның мүмкін күйлері, онымен өтетін құбылыстар практикада қолданылуы. Теория жөнінде не білу керек? Теорияның қалыптасуына негіз болған фактілер, теорияның негізгі ұғымдары, теорияның негізгі жағдайлары, теорияның математикалық аппараты, оның негізгі теңдеулері, теорияның негізгі жағдайларын растайтын тәжірибелер, фактілер, осы теориямен түсіндіретін құбылыстар, теория түсіндіретін құбылыстар мен денелердің қасиеттері, теорияның қолдану шекарасы. Жоғары сынып оқушыларына өзінің жұмыстарды ұйымдастырудың ерекшеліктері. Жоғары сынып оқушыларына әр пән бойынша берілетін өзінің жұмыстардың өз ерекшеліктері бар. Оқушылар жұмысты ойдағыдай және нәтижелі орындау үшін пән мұғалімдері өзіндік жұмысты ұйымдастырудың ерекшеліктерін білуі тиіс. Пән бойынша жоғары сынып оқушыларына өзіндік жұмыстарды ұйымдастыруда келесі фактілерді ескеру керек. Яғни, бірінші, жетінші, сегізінші сынып оқушыларының практикалық және тану ебдейліктерін бұрынғымен салыстырғанда неғұрлым жоғары деңгейде құру, бұл оқушыларға өз бетімен орындауға берілген тапсырмалардың күрделі болуын қажет етеді. Екіншіден, жоғары сынып оқушылардың жас ерекшеліктеріне байланысты психикалық және ойлау қарекеттерінің ескерілуі. Бұл ерекшеліктер мыналардан тұрады. Яғни, жалпы теориялық дайындығы төмен деңгейдегі жоғары сынып оқушыларының өзіндік жұмысқа белсенді қатысу үрдісі 7-8 сынып оқушыларына қарағанда анағұрлым баяу өтеді. Жаттығу жұмыстарының бір түрінен екіншісіне кірісу үдерісінің уақыты төмен сынып оқушыларымен салыстырғанда едәуір жаяу өтеді. Мысалы, мұғалімнің түсіндіргенін тыңдаудан, оқулықпен өзіндік жұмыс орындауға немесе кітаппен дербес жұмыс істеудің әңгімелесуге қатысуы. Одан кейін жаттығу түрлерін көп мөлшерде қолданғанда жұмыстың бір түрінен екіншісіне өту баяу болады. Болғандықтан сабақта тез жалығу пайда болып, өз жұмысына қанағаттанбайды. Бірақ олар пән бойынша үйде өз бетімен анағұрлым тиімді көңіл аударып және мұғалім ұсынған әдебиеттермен ынталы жұмыс істеуі. Сонымен қатар берілген есептің шешімін табуы мүмкін. Жоғары сыныптағы көптеген оқушылардың сын көзқарастары жақсы дамығандықтан қарастырылған мәселелерді толық талдауға және туындаған яғни тексеруге ұмтылады. Физикадағы оқу материалының күрделілігінің кенеттен өсуі, ондағы физикалық теория мен математикалық амалдарды қолданудың артуын, әдістемалық сипаттағы жалпылау мен қорытындылаудың маңызын артуын. Сонымен қатар осы жалпы тоқталып кетеді, оның барлығына тоқталмай қояйық. Бізде бүгінгі сабағымызды, дәрісімізді, білімді пысықтауға және бақылауға арналған сұрақтарымыз бар. Сол сұрақтарға тоқталып өтейік. Оқу барысында қолданылатын өзіндік жұмыстардың барлығын нышандарына байланысты жіктеуге болады. Өзіндік жұмыстардың барлық түрлері дидактикалық мақсаты бойынша қандай болып бөлінеді. Жұмысты негізгі дидактикалық мақсаты бойынша жіктеу кезінде оның мазмұны қандай. Физикадағы өзіндік жұмыстардың түрлері мен топтарын атаңыз. Өзіндік жұмыстар жүйесін құру кезінде қойылатын негізгі дидактикалық талаптар қандай, жоғарғы сынып оқушыларына өзіндік жұмыстарды ұйымдастырудың ерекшеліктері қандай. Нәтижесінде сіздерге пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген, назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.